Үйлүктер Мақтарал ауданының тұрғындарына гуманитарлық көмек жіберді. Азық-түлік, киім-кешек, көрпе-төсек, қаржылай көмек пен гигиеналық заттар тиеген 3 жүк көлігі 9 мамыр күні жолға шықты. Аудан тұрғындары Мақтарал халқына көмек жинауды одан әрі жалғастыра береміз дейді. Сол табиғи апаттан зардап шеккен халыққа азғантай да болса көмегіміз тисін деп өзінің қолынан келген жәрдемін аямай азық ауқат ақшалай жәрдемін беріп жатыр. Біз еш уақытта жаңа ағайындарымызды онда қиын жағдайға қалдырмаймыз. Қолдан келген бәрі жақсылықтарды істейміз. Біздер сіздермен біргеміз. Бұл бүткіл Қазақстанда көмек көрсетіліп жатқанынан болғасын, бүткіл Маңғыстау, Ақтау өзі Форт Шевченко соған жалғасып келген игістерге байланысты біздер де бұл шараны қол аламыз деп шештік. Қазақстанда болып жатқан жағдайға қазақстандықтар бір-бірімізге қол ұшын берсек, ол жақсы болады. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп.